Сәлем қалдарыңыз қалай, көңіл күйлеріңіз қалай? Сіздермен бірге тағы да бір таңдаман есен көріп отырмыз. Аллаға сансыз шүкір, міне айнала осындай жапырақтар түсіп, уже күздің болғандығын, күздің ақырында бесігімізден кіргендігін көрсетіп жатыр. Уже күз бітейін деп те қалдым, ортасына келдік па уже. Осыған қарап, маған бүгін осындай ой келді. Қазір қаншама адамдар ойда, стресста, депрессияда, үнемі бір андай шаршап, бірдеңеге байланып жүрген. Алла сақтасын, біреудің басында қайғысы бар, біреудің басында мұңы бар, біреудің басында қарыз кредиті бар, біреудің басында жаңағы неше түрлі ой бар. Өйткені ол мына дүние жалпы бір кем дүние деп айтылып қойған. Жалпы айтқан мына сіздің өміріңізге полный рахатты, бірақ 100% рахатты, ешқандай уайымсыз, қайғысыз өмір бермейміз деп. Өйткені адам өзі бір нәрсеге мұқтаж болу арқылы басқа әлемді таниды екен де, басқа әлемге жаңағы дамып, басқа әлемге көзқарасы ашылады екен. Сондықтан мына сіздің бойыңыздағы бір тамырды, бір нені қысып қоямыз деп айтылған сондай хадис бар екен, сондай мағынада. Нақты толығымен есіме түспей тұр, но сондай не бар, чтобы адам жалпы бір нәрсеге мұқтаж болу керек. Сол нәрсеге мұқтаж болғанда адам басқа жан жағындағы жаңағы басқа нығметтерді көре алады деген, басқа жақсы нәрселер толып жатыр деп. Бірақ біздің адамдардың қателіктеріміз, кемшіліктеріміз не? Біз бір жоқ нәрсенің ылғи бір андай қуыс болып тұрған, өңірейіп тұрған сол именно сол бос жерімізді, сол минус болып тұрған жерімізге акцентті көп қойып, барлық энергиямызды, күш қуатымызды, барлық зейінімізді сол жаққа бұра береді екенбіз. Сол жаққа бұра бергеннен барлық сіздің энергияңызды сорып алады екен. Сол қайғы болса одан ары ұлғаяды. Мысалы не болса, өзі не нәрсеге зейініңізді көп бұрдыңыз, сол нәрсе ұлғайып бастайды екен. Ауру болса да, ауруға сіз қарай берсеңіз, аурумын, ойбай десеңіз, ауырмай тұрсаңыз да сол арқылы сіз жаңағы ауруыңызды ұлғайтады екенсіз. Біреуді ойласаңыз, тіпті ғалымдар дәлелдеген екен, жаңағы біреудің атын есіңізге алып, біреуді ойыңызға алсаңыз, тіпті 25 жыл, 15 жыл кездеспеген, хабарласпаған адамның өзі сізге ойына түсіп, сізге хабарласады дейді. Өйткені сол кісіге сондай деңгейде энергетикалық толқын барады екен. Өйткені біздің әлем кеңістік, ешқандай немесе андай бұны ұстап тұратын ештеңе жоқ. Біздің әрбір ойлаған ойымыз, әрбір ниетіміз, әрбір жасаған миымызға, көкейімізге келген әрбір ой орындалып отырады екен. Оның қайда, кімге бару керек екенін, қайда бару керек екенін бір Алла бәрін біліп тұрады деген сөз. Сондықтан әлем өте кең, әлемде ақпараттар өте тез таралады. Сондықтан әрқашан ойыңызда минус болған, сізге жеткіліксіз болып тұрған нәрсені ойламай, проблеманы ойламай, одан үлкенірек, оны басып кететін, мықтырақ, дұрыс нәрсені ойлайтын болсаңыз, ол проблема өз-өзінен ақырын жойылып кетеді екен. Өйткені сіз оған қарай бермей, басқа әдемілікті, басқа 100% деп алатын болсақ, соның 1% болатын болса проблема. Сіз сол 1%-ке қарап отыру арқылы айналаңыздағы 99% болып жатқан жақсылық пен нығметті, болып жатқан қуанышты, болып жатқан өзгерістерді, болып жатқан неше түрлі ғажайыпты құбылыстарды көрмей, білмей, сезінбей қалады екенсіз. Сондықтан соларды сезіну үшін ешқашан менің өміріңізде қылт ете қалған минусқа, кішкене болады, бір уақыт қана, одан артық 3 тәуліктен, содан артық ол нәрсеге қарай берсеңіз, егер ол шешімін таппайтын нәрсе болса, оны ары қарай қажетсіз уақытыңызды жұмсап отырғанша басқа дүниеге көңіліңізді аударсаңыз, ол нәрсе өз-өзінен шешімін табады екен. Сондықтан әр істеріңізде береке болсын. Осылай міне ағаштың жапырағы сияқты төгіліп өз-өзіне түсіп қалады. Қараңызшы, осының өзі мысал беретін сияқты, қанша табиғат біреу болса да, әлемде ағаштың көбісі әлі жасыл, біреу ғана сарғайған. Сол ағаштың бәрінде жапырақ тұрса да, соның барлығы жапырағы бір күнде төгіліп қалмайды да, ақырын төгіледі да. Сонда
айналадан басқа жақсылық ағаш тауып алуға болады. Басқа нәрселердің құлпырып тұрғанын көруге болады. Жерге жапырақ түсіп қалды екен деп жапыраққа қарап мұңайып жерде жатқанына қарай беруге болмайды. Ол табанның астында тапталып жатқанына ғана қарай беретін болсаңыз, сіздің көңіліңіз түседі. Сондықтан кішкене жоғарыға басыңызды көтеріп, басқадай толып тұрған нығметтерге қарауды үйренейік. Әр істен ғибрат алуды үйренейік. Әрбір іске қуануды үйренейік. Сіз қуанған кезде қуаныштың қуан деген сөз вообще-то түбірі қуанышы келеді екен. Адам қуанып жүрген кезде ылғи да қуанышты ситуациялар келеді екен адамға. Ал қорқыныш деген нәрсе, қорқып жүретін болса, қорқыныштар келеді екен адамның өмірінде. Адамның өмірінде ылғи қорқыныштар, қиын деп ойлаған істеріңіз сізге қиындықтар болып келеді екен. Сондықтан оңай деп ойласаңыз, әдемі оңайшылықтар келеді екен. Сондықтан жалпы қай істі көбірек қалай деп ойлайсыз, сізде солай болады екен. Сондықтан әрбір іске, әрбір нәрсеге, жалпы руханиятқа, түпкі рухыңызға, руханиятыңызды оятын болсаңыз, рухыңыз мықты болатын болса, ештеңеге сынбайсыз. Сондықтан әр күндеріңіз берекелі болсын. Әрбір істеген істен ләззат алыңыздар. Әрбір нәрсеге шын ниетпен қарай біліңіздер. Кез келген дүниеден, құстың ұшып бара жатқанынан, жапырақтың түскенінен, күздің келгенінен, бұлттан, судан, таңда тұрған тіршіліктен, барлығынан ғибрат алуға болады. Әрбір істеріңіз берекелі болсын. Сізді уайымдатқан бір уайым ғана өміріңізді тоқтатып қалмайды. Ол уайымнан да бөлек әлемде толған қуаныш бар. Сізді уайымдатып тұрған уайымнан да бөлек әлде қайда әлемде нығметтер өте көп. Сол уайымға ғана тоқтап қалмаңыз. Уайымды басатын, одан үлкенірек қуанышты жағдайлар жасайтын, одан басқарақ сіздің өміріңізге қуаныш әкелетін сәттерге көбірек көңіл бөлсеңіз, сіздің уайымыңыз өз-өзінен сейіліп кетеді. Күндеріңіз берекелі болсын.